Армыстар қадырменді көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Амина Құдайберген, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Аманат партиясының кезектен тыс 24-ші съезінде партия басшысы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов еліміздегі бірқатар партиялар мен саяси бірлестіктер президенттікке мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың кандидатурасын ұсынды. Сонымен қатар Қазақстан халық партиясының Ақ жол партиясының кезектен тыс съезі өтіп, екі саяси ұйымның да делегаттары алдағы сайлауға Қасым-Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынуды қолдаған. Бұған дейін Тоқаевтың кандидатурасын президенттікке мәслихат депутаттарынан құралған республикалық қоғамдық бірлестігі, Қазақстан спортшылар одағы республикалық қоғамдық бірлестігі, Қазақстанның азаматтық альянсы, ардагерлер ұйымы республикалық қоғамдық бірлестігі, Қазақстан Тим қоғамдық бірлестігі, ұлттық волонтерлық желісі ұсынған еді. Қараша ғауым қараша айында дауыс берді. Ел президентіне таңдау жасайды. Межелі сәт алыс емес. Қазірге кандидаттар анықталу үстінде. Ал саяси жаңғыру мен тың бастамалар елдегі әлеуметтік мәселелерді шешіп, болашаққа нық қадам басуға сеп. Тек сайлау әділ өтіп, билік басына ел ғамын ойлайтын еге ер келсе дейді Іле ауданының тұрғындары. Үш жылдық пандемиямен артынша айтпай-ақ келген қасіретті қаңтар оқиғасы елді аз еңселетпеді. Ал азаматтары бас сауға сұрап, іргелес елдің етегіне тығылған теріскей көршіденді маза кетіп тұр. Соғыс оты әлі сөнген жоқ. Елді жайлаған қымбатшылық пен әлеуметтік түйткілдер қос бүйірден қысып тұрғаны да жасырын емес. Міне осындай күрделі кезеңде жаңа саяси бетбұрыс қажет. Мұның алғы шарты президент сайлауы. Сондықтан Іле ауданының тұрғындары бір ауыздан алдағы сайлауды қолдаймыз деп отыр. Енді қандай президент келсе де, адалынан келіп, еліміздің тыныштығын, тұрақтылығын ойлайтын азамат келсе деп ойлаймын. Себебі бізде қазір мынау тұрақтылық, жан-жақта соғыстың, мынау Ресей мен Украинаның арасындағы соғыстың болып атқанын ол ана ретінде жүрегімізді ашып ауырады. Бұндай біз елімізде болмаса осындағы бір дипломатиялық жолмен шешетін азамат болып. Біздің еліміздің кедей болмаса екен деп ойлаймын. Біздің оған да біздің қазақтың салт-дәстүрлерін насихаттауға, мысалы бізде неге, мысалы ұлттық идеологияны қолдайтын, біздің ата-баба салтын дәстүрін ұстайтын президент келсе екен деп ойлаймын. Ерболат Тұрымбеті Біле ауданының құрметті азаматы, өзі ауыл шаруашылығының маманы, десе де 30 жылдан аса ғұмырында басшылық қызметтерде болып елге еңбек еткен. Бүгінде облыстық ақсақалдар кеңесінің төрағасы, алда болатын сайлауды қолдайды. Билік басына келген басшыдан ел тілегін орындар тың бастамалар күтеді. Әсіресе ауыл шаруашылығына баса назар аударса, қарапайым қауымның жағдайы жақсара түседі деп отыр. Біз өзіміздің өсіріп өндіріп атқан ауыл шаруашылық өнімдеріміз өзімізге жететіндей қылып деген жағдай жасау керек жаңағы. Мына ауыл шаруашылығының жаңағы төңірегіндегі көп шешілмеген әлі нелер бар жаңағы. Бізде көбінесе жаңағы мынау суармалы судың жетіспеушілігі, соларды жаңағы қолға алатын болса, су жетін жаңағы суармалы жерге жететін болатын болса, содан кейін мал шаруашылығын дамытуға жаңағы жағдай жасайтын болатын болса, субсидиясын уақытысында беріп отыратын болса, халық өзін өзін жаңағы қамтамасыз етуге дайын, үйренді халық, кәсіпкерлікке үйренді, болып атқан жағдайға үйренді. Соған мемлекет қолдау көрсету керек жаңағы. Ел әлеуетінің ұрпақ келешегінің қалай болуы әуелі көш бастаған көсеміне байланысты. Десе де басшы өзі билейтін елдің пейіл ниетіне сай келеді деген қанатты сөзде бар. Ал Іле ауданының қарапайым жұртшылығы да президент сайлауын қолдайтындарын айтып отыр. Енді халықтың әл-ауқатын көтеру керек қой. Мынау табар болса міне удай қымбат, солардың бәрін белгілі орында ұстап тұрса, қолдарынан шаруа жұмысы жақсы келетін азамат болса болды. Келесі жаңағы сайлаудан кейін келесі президент жақсылық дейміз тек қана, айтқан уәделерінде тұрса екен деп
ойлаймыз. Самое главное, өз еліне адал, өз еңбегімен жасайтын президент болса болды. Келесі президент не істеп берсе деп ойлаймын. Қазақстанға бейбітшілік жасасын. Мынау қару, жарақ, бомбаларын бәрін жойсын. Сосын мына елдің жағдайын жасасын. Пенсионерлердің жаңағы пенсиясын көбейтсін. Мүгедектерге жақсылық жасасын. Мына мектеп, садик, көп деген жаңа балдар мектептен қиналып жүр. Біраз деген ауылда, аудандарда мектеп жоқ, садик жоқ. Соның бәрін көркейтсін, қол қалсын, халыққа жақсылық істесін деймін. Бүгінде саяси партиялар айтулы додаға қамданып, жабданып жатыр. Арасында екеуі өз кандидаттарын ұсынып үлгірді. Ал ел президенті сайлау бұрынғыдай кезектен тыс болғанмен доданың ашық және әділ өтеріне кепілдік беріп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Қонаев елдегі ең қауіпсіз әрі әдемі қала болуы керек. Алматы облысы әкімінің орынбасары Арслан Дәндібаев кездескен инвесторлар осындай ұсыныс айтты. 9 инвестициялық компания өз жобаларын облыс басшылығына ұсынды. Алматыдағы кездесуде қаланың даму беталысымен жоғары оқу орындарының оңтүстік мегаполистен Қонаевқа ауысуы жөнінде әңгіме өрбіді. Алматы облысының жаңа орталығы елдегі ең қауіпсіз, ең жаңа технологиялармен жабдықталуы керек. Бірнеше инвестор қаланы цифрландыру жөніндегі ұсыныстарын айтты. Оған өртті анықтайтын датчиктер мен өзге де дыбыстық қондырғылар, заманауи цифрлық камералармен жабдықтау керек. Бейне бақылау камераларының көмегімен олар балабақшалар, мектептер мен басқа да әлеуметтік нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуді ұсынды. Сонымен қатар инвесторлардың бірі көптеген коммерциялық және мемлекеттік нысандардың деректерін сақтау үшін деректер орталығын құру керектігін айтты. Во-первых, там близость источников электроэнергии. Біріншіден бұл электр энергиясының жақындығы, бұл су электр станциясы, сонымен қатар жел генераторлары мен күн генераторлары. Оған қоса сейсмикалық ахуал тағы бар. Алматы қаласымен салыстырғанда Қонаев қаласында сейсмикалық қауіп төмен. Тиісінше бұл құрылыс тұрғысынан сол жерде деректер базасын салуға қолайлы. Сол арқылы Қонаев қаласының дамуы көзделген. Кездесуге келген кейбір инвестициялық компаниялардың өкілдері жаңартылған энергия көздерінің құрылысын ұсынды. Бұл күн, гидро және жел электростанциялары. Қапшағай су қоймасының айналасында қала салу, сондай Қонаев қаласын алып жатқан алаңы бойынша әлемдегі ең үлкен қала ету ұсынылды. Өз кезегінде әкім орынбасары алдымен қаланың инфрақұрылымын жақсартып алу жөнінде айтып, даму беталысымен алдағы жоспарларымен бөлісті. По развитию Қонаева в первую очередь надо сделать вопрос решать инфраструктуры. Қонаевтың дамуы бойынша алдымен инфрақұрылым мәселелерін шешу қажет. Бұл ең бастысы инфрақұрылымдық нысандардың құрылысы, шаһарды таза ауыз суымен қамту, кәріз жүйелерін ретке келтіру. Сонымен қатар Алматы мен Қонаевты байланыстыру қажет. Қазіргі кезде бұл тек автокөліктік қатынас болып тұр. Бізге темір жол және жолаушылар тасымалын қалпына келтіру керек. Бүгінгі атқарып жатқан жұмыстар осының бастамасы. Сонымен қатар облыс әкімінің орынбасары Арслан Дәндібаев Алматыдағы кейбір жоғары оқу орындарының Қонаев қаласына көшіру жөніндегі жоспарларымен бөлісті. Нәтижесінде бұл жоба студенттерді дуальды оқытуда да тиімді болады дейді. Перенос высших учебных заведений из Алматы в область. Жоғарғы оқу орындарын Алматыдан облысқа көшіру қолға алынды. Біз барлық жағынан қарастырып жатырмыз. Қонаев қаласына болмаса да, облыс аумағына шығару керек. Өңір аграрлы аймақ. Сондықтан да ұлттық аграрлық университеттің кейбір мамандықтарын теория және практикасын жетілдірту үшін қажет. Әр облыста қалып жұмыс істеуге жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Өз ұсыныстарымен келген 9 инвесторлардың жобалары құптарлық сипатқа ие. Олардың тәжірибелері жұмыс істеу қабілеттері жоғары. Сондықтан да әр айтылған ұсыныс жүзеге асу керек дейді облыс басшылығы. Айта кетейік, Алматы мен облыс орталығын дамытуға арналған мұндай кездесулер әр сейсенбі сайын өтеді. Алмат Хамид, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы. Балқаш ауданында күріш жинау науқаны аяқталып қалды. Жергілікті диқандар соңғы өнімді жинап жатыр. Биыл ақ маржан 7000 гектарға жуық аумаққа егілген. Ауыл шаруашылық мамандарының мәліметінше бүгінгі күні өскен өнімнің жартысынан көбі қамбаға бастырылған. Күріш
күріш Балқаш ауданының бренді болып саналады. Аймақта ақмаржан өсірумен 70 шақты шаруашылық айналысады. Соның ірісі Марат шаруа қожалығы. Мұнда биыл 120 гектар алқапқа күріш себілген. Қазір өнім жинаудың соңғы кезеңі жүріп жатыр. Техникалар мен жұмысшылар тартылып, күзгі жиын терінді аяқтауда. Бүгінгі күнге 98% жинақталған. Мына ауыстырмалы егін жер қолданбалы жерді ауыстырмалы тәсілменен жерді өз өнемізбен күшімізбен таң айтып жылда жақсы өнімдер алып жүрміз. 40 центнерден алып жатын биыл 52 центнердің үстіне шығып тұрмыз. Оған бір себеп ауа райының қолайлылығы көмектесті. Екіншіден мына тұқым ауыстыру көп көмек берді. Қызылордадан тұқым алып кеп осы 120 гектар жерге биыл жаңа тұқым сеуіп 52 центнерден өнім алып отырмыз. Жер жыртып, дән егіп, бел жазбай еңбек ететін шаруаларға қолдау зор. Марат жеке шаруашылығы да ілгері даму үстінде. Күріштен бөлек бидай, жем-жөп және мал шаруашылығымен айналысады. Әр салаға қатысты фермерлерге тиесілі үкіметтен көмек алып, кәсібін дөңгелетуде. Субсидия беріледі, енді сосын кейін тыңайтқыш арзандатылған аламыз. Жанармайдан да кішкене арзандатылған алып тұрамыз. Оның бәрі бізге енді көп көмек. Мұнда 10 жұмысшы бар. Шаруашылықта екі қолға бір күрек тапқандардың барлығы жергілікті тұрғындар. Оларда әсіресе көктемде және күзде жұмыс қызады. Зарплатымыз уақытысымен, жаңа технологиямен жұмыс істеу жеңіл. Енді осы күрішті егеміз. Жинаймыз уақытысымен күзде мына орожайдың өзі соңы. Балқаш ауданында биыл 7000-ға жуық алқапқа ақмаржан егілді. Жыл сайын олардың алқабы азаюда. Оған су тапшылығы себеп болып отыр. Егінің кеуіп кетіп шығынға батуға тәуекел етпейтіндер көбеюде. Биыл диқандар егін суаруға тіршілік нәрі тапшы болған. Абырой болғанда аталған проблема уақытында шешілді. Жалпы аумақта жиналған күріш Алматы қаласына өткізіледі. Бұл саланы дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Қазіргі таңда 6800 гектардың 4200 гектары шауып, осы қаңбаға бастырылды. Орташа өнімдігі қазір 40-45 центнерден айналды. Сонымен қатар қазір осы шаруашылықтарға облыс көлемінде арзандатылған дизель отыны босатылған. Көктемгі дала жұмыстарына 500 тонна, осы күзгі дала жұмыстарына 500 тонна бөлініп, қазір көктемгі дала жұмыстары толық алынды, күзгі дала жұмыстарына 350 тоннадай толық алып бітті. Айта кетейік, Балқаш ауданындағы күріш жинау науқаны осы айда аяқталады. Шаруалар қазір соңғы жиын терінді жинап жатыр. Күтілетін өнім сапасы да жақсы. Мадина Берқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан. Әлемдік экономиканың ғаламдық сипатта құлдырайтын түрі бар. Ал Калифорния қуаңшылықтан зардап шегуде. Кезек жаһан жаңалықтарында. Әлемді жайлаған инфляция барған сайын асауланып бас бермей өдеп барады. Ресми дерек осылай дейді. Осы ретте билік өкілдері оны тұқыртып, тізгінді қолдан шығармауға тырысуда. Бағаны тежеу үшін түрлі шара қолданылып жатыр. Өйтпеске амал жоқ. Әйтпесе әлемдік экономиканың ғаламдық сипатта құлдырайтын түрі бар. Жуырда Біріккен Ұлттар Ұйымы осыған қатысты ескерту жасады. Инфляция рекордты деңгейге жетті. Қыркүйектің қорытындысы бойынша Түркия Республикасындағы жылдық инфляция 83% жетті. Соның әсері болса керек, қазір түрік елінде тауар бағасы өте қымбат. Әсіресе көлік қызметі тағам мен алкогольсіз сусындардың бағасы аспандап тұр. Өз кезегінде тәуелсіз сарапшылар былтырғы қыркүйек айындағы инфляциямен салыстырғанда биыл қыркүйекте қымбатшылық 186.27%-ға жеткендігін алға тартады. Реджеп Тайып Ердоғанның айтуынша, жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 10%-ке дейін түсуі тиіс. Ұлыбритания жұртында бұл күндер қымбатшылық қысып тұр. Халықтың өмір сүру сапасы нашарлап кеткен. Тапқан табысымыз азық-түліктен артылмай барады, дейді ел азаматтары. Англия банкі жасаған мәлімдемеге сәйкес, отбасылар кейінгі 60 жылдағы ең қиын кезеңді бастан өткеруде. Ақыштың Калифорния штатын қуаңшылық жайлады. Батыс өңірлердегі ұңғымаларда жер асты сулар жоқ. Су ресурстар департаментінің келтірген деректері бойынша биыл штатта 1200 құдық кеуіп кеткен. Бұл былтырмен салыстырғанда шамамен 60%-ға көп. Әсіресе жемістер, көкөністер мен жаңғақтар экспорттаушы Сан-Хоакин аймағында жағдай қиын. Қалыптасқан климаттық қиындықтардан жергілікті шаруалар зардап шегуде. Кейбірі тіпті көрші ауылдардан су тасуға мәжбүр. Билік өкілдерінің мәліметтеріне сүйенсек, 215 мың гектар ауыл шаруашылық аумақ құрғап, егін өспей қалған. Айта кетейік, штатта мұндай құрғақ 3 жыл қатарынан болып отыр.
Иранда билікке қарсы наразылыққа оқушы қыздар қосыла бастады. Өткен күн әлеуметтік желіде Шираз қаласында ондаған мектеп оқушы Сахар көшелерімен шерулеткен жайлы бейне жазба тарады. Бейне кадрда қыз балалардың бастарындағы орамалдарын шешіп билікке қарсы орандатқаны бейнеленген. Ал Тегеранға жақын Кере шаһарындағы мектептің бірінде оқушы қыздар мектеп ауласынан бір ер адамды қуып жатқаны түсірілген. Ислам Республикасында Мақса Амин есімді бойжеткеннің өлімінен кейін жаппай наразылық шерулер басталып, қақтығыстарға ұласты. 130-дан астам адам мерт болып, жүздеген кісі жарақат алды. Жақында елдің рухани жетекшісі Али Хаменей алғаш рет мәлімдеме жасап, бүлікті Ақш пен Израиль ұйымдастырды деп айыптады. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттар негізінде жасаған Ернұр Мадет, Жетісу телеарнасы. Енді еліміздегі соңғы жаңалықтарға құлақ түрсек, солтүстік Қазақстан облысында бала санының аздығынан биыл 7 мектеп жұмысын тоқтатты. Ал Өскеменде аутист балаларға арналған білім беру кешені ашылды. Атырау облысына 164 мың гектар жер мемлекетке қайтарылды. Жалпы мұнайлы өңірде егін мен малға 9 миллион гектардан астам жер бар. Бірақ оның жартысынан астамы сор. Тұзды болғандықтан егінге де, мал жаюға да жарамсыз. Сол себепті ауыл үшін жер мәселесі өте өзекті. Осыған орай билік жарамды, бірақ игерілмеген жерлерді ғарыш арқылы бақылауды қолға алды. Нәтижесінде бір ғана Индер ауданынан 90 мың гектар жердің бос жатқаны анықталып, мемлекетке қайтарылды. Осындай жұмыс басқа аудандарда да жүріп жатыр. Құзырлы органдар осыған белсене кіріскен. Солтүстік Қазақстан облысында бала санының аздығынан биыл 7 мектеп жұмысын тоқтатты. Мұнда бір немесе 3 оқушыдан ғана қалған. Олар Мағжан Жұмабаев атындағы Золотая Нива негізгі мектебі, Ғабит Мүсірепов атындағы Литвиновка бастауыш мектебі және Тайынша ауданындағы Краснодольский бастауыш мектебі. Қазір солтүстік Қазақстанда 465 мектеп болса, соның 75% шағын комплекті. Осы 351 білім ордасының шамамен 160-тан астамында бала саны талапқа сай келмейді. Өскеменде алғаш рет аутистік ауытқушылығы бар балаларға арналған білім беру кешені ашылды. Аталған мекемеде балабақша мен мектеп бірге ұйымдастырылған. Оған қазірдің өзінде 111 бүлдіршін барып жүр. Оның 39-шы бірінші сыныпқа қабылданды. Мұндай мекемелерге мұқтаждар саны жыл сайын артып келеді. Өйткені өлкеде осындай ауытқушылыққа шалдыққан мыңнан астам бала тіркелген. Ал олардың замандастарымен қатар білім алуы күрделі сұрақтардың біріне айналған. Енді осы мәселе ақырындап шешімін таба бастады. Ерекше балалар мұнда коррекциялық сабақтардан негізделген ыңғайлы бағдарламамен оқиды. Шығармашылық, спорттық үйірмелер де бар. Әр бүлдіршін психологтың, логопедтің жіті назарында. Ең басты мақсат әрбір баланың әдеттегі мектепке білім алуына ықпал етіп, соған бейімдеу. Топтаманы ғаламтор ақпараты негізінде дайындаған әдемі Нұрлан қызы, Жетісу телеарнасы. Біздегі ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.